Сәлеметсіздерме, қымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мен тағы сусының бір түрін жасап көрсетпекпін. Бұл менің каналымда өте көп компоттар, бірақ осы жолдың айырмашылығы көбінесе мынау шиеден жасалып тұр. Өрікті азғана, сосын мына қара өрікті азғана қостым. Шиенің кішілеуі, сәл қышқылдауы, сосын мына шиенің үлкендеуі, черешне дейміз ғой. Соны араластырып, төрт жемісті қазір жасаймыз. Мына панкілердің барлығын тазалап, стерилизация жасап қойып, үстіне жемістерін қалағанша салдым. Сіздер де қалағанша салып көріңіздер. Сосын оған мына 200 грамм қант қосамыз да, қазір қайнаған суын қосамыз. Сарыарқа базарынан барып, арзандау алып келген сияқты. Мына қайнаған суын құйып қойдық. Енді бір 20 минут тұру керек. Содан кейін суын төгіп, негізі басқа су құйып жүредім мен. Жолы бір қыз айтады, сол төккен суыңызды қайтадан қайнатып, қайтадан құйсаңыз болады дейді каналымда. Сондықтан мен қайтадан төккен суымды қайнатып, құйып көрмекшімін бүгін. Міне, 20 минут уақыт өтті. Қайтадан осы суын қайнатып, қайтадан алып қаямыз. Бұл әдісті де көрейік. Міне мынау қантын салдық 200 грамм. Енді мынау сахарлап өзіне шыққан суды қайтадан құйып жатырмыз. Сахарлатып қайнатып алып келдік. Енді осыны жаба береміз. Осы әдісті де көру керек. Бұл жас келіншектер, жас қыздар біледі қазір бәрін. Бұлардың да ақылын тыңдау керек. Мына керемет компот болады. Міне, енді жаба бересіз. Міне, бәрін жауып алдық. Қараңыз. 3 литрліктен 7 банкі шықты. Көріңіздер, қазіргі жеміс жидектермен енді шығып жатыр ғой, негізі жеміс жидектер жасалып жатырмыз. Міне осылай жасап көріңіздер. Менің бұрынғы компоттарымда, каналымда 5-6 компот бар. Көріңіздер, жүзімнен жасалған, берсіктен жасалған компоттарым бар. Махитам да бар. Осы жолы, осы әдісті де көріңіздер. Екі рет ыстық су салмай, сол бір салынған ыстық суды қайтадан қайнатып өзіне құйу әдісін қолдандым. Мына осы жолы бір қыздың айтуымен. Көріңіздер, ұнаса лайк басып, комментарий жазып, қолдап, қолпаштап жүріңіздер. Қазақша контентті қолданып, қолпаштап жүріңіздер. Менің инста парақшамда кіріп жүріңіздер. Сіздердің қолпаштауларыңызға, қолдауларыңызға мың алғыс. Астарыңыз дәмді болсын.